Кәдімгі лаулаған өрт абыр-сабыр болған халық пен қызметкерлер. Сырт көзге мұна көрініс шынайы көрінері анық. Бұл 15-16 мамыр аралығында елімізде өткен өрт 2024 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу жиыны. Шараны үйлестіру және басқару жөндегі штаб Абай облысында орналасқан. Қазақстанда 2 күн бойы тілсіз жаудың алдын алу шаралары пысықталды. Бүгін Мағжан Жұмабай ауданында өрт 2024 оқу-жаттығулары өтіп жатыр. Соған байланысты біздің мектеп на жерге эвакуациялық қабылдау пункт орналастырдық. Бұл жерде өрт кезіндегі аймақтардан көшірілген қасымыздағы Березка лагерінің балалар мен тәрбиеленушілері осында көшіріліп әкеледі. Соларды қабылдауға біз дайынбыз. Және де жатын орындар барлығы дайындалған. Бұл жерде тамақ берілетін орындар да дайындалған. Және де медициналық көмек көрсететін палаткалар бәрі құрылды. Осындай оқу-жаттығуларды біз әрқашанда өткізіп тұруымыз керек. Нақтырақ айтсақ, дайындық шарасы Мағжан Жұмабаев ауданындағы Чистовский ауылының маңында өтті. Өртті сөндіру, адамдарды эвакуациялау, зардап шеккендерге көмек көрсету және байланыс пен электр желілерін қалпына келтіру бойынша тәжірибелік іс-қимыл пысықталды. В рамках проведения учения произошло возгорание населенного пункта села Чистовская. Оқу-жаттығу жиыны кезінде Чистовская ауылында өрт болды. Мұнда күйік шалған және жарақат алған жандар жеткізіліп, шұғыл медициналық көмек көрсетілді. Жағдай тұрақты. Алдағы уақытта олар мамандандырылған медициналық көмек алу үшін аудандық ауруханаға жеткізіледі. Жиынға солтүстік қазақстандық жиынасы маманмен 30-ға тарта техника жұмылдырылған. Сондай-ақ 15 мамырда елордадан басқа еліміздің барлық өңірінде ескерту жүйесі тексерілді. Ақжүніс Мұқатай, НТРК.